Аутист балалардың өздерін еркін сезіну үшін оларға қоғам болып қолдау көрсету қажет. Бұл туралы Алматыда өткен аутист балаларды қолдау акциясында Болат Өтемұратовтың асыл мирас жеке қайырымдылық қорының өкілдері мәлім етті. Аутизм туралы хабар таратудың халықаралық күні аспанға әуе шарларын ұшырған топтың тағы қандай тілегі бар? Тілші бейне материалында. Жамиля Абдуллаеваның жиен жетектеп бұл орталыққа келіп жүргеніне екінші жыл. Айтуынша кішкентай Далердің 3 жасында жұқпалы аурумен ауырып тұрғаннан кейін мінезі күрт өзгерген. Ешкіммен сөйлеспей томаға тұйықталып қалған кішкентайдың диагнозын шымкенттік дәрігерлерде дөп басып айта алмаған. Алматыға келгелі бетті бері қарады дейді Жамиля жиен туралы. Қазір адамның бетіне тура қарайтын болды. Бұрын ататалса да бұрылып қарамайтын еді. Дарыл деп атын айтсақ та мән бермейтін. Ал қазір ойын ойнаса да неге маған қарамайсыңдар деп белгі береді. Көп өзгердік. Жәмилә секілді жақынын жетектеп енді бірі баласын ертіп келген көптеген ата-аналар іздегенін осы оңалту орталығынан тапқанын айтады. Өйткені асыл мирас қоры аутист балалардың ата-аналарының басын біріктіріп қана қоймай, сонымен қатар аталған науқас түрін зерттеудің әлемдік базасын жасапты. Мәселен, сол зерттеу қорытындысының бірінде ол балаларда қыздарға қарағанда аутизм ауруының жиі кездесетіні анықталған. Бұл мақсатта жеке қайырымдылық қоры өз жұмысын бастаған 2 жылдың ішінде ауқымды жұмыстар атқарып үлгеріпті. Әлемде аутизм диагнозымен ауыратын балалардың қоғамға бейімделуіне көп мән береді. Ал біз бұл диагнозымен ауыратын балаларға деген қоғамның пікірін өзгерткіміз келеді. Әсіресе Алматы мен Астанадан 2 бірдей оңалту орталығын ашқан қор баласын қайда апарарын білмейтін ата-аналарға үлкен үміт сыйлап отыр. Ата-аналар бұл диагнозды ести салғанда мұндай науқас түрімен қалай өмір сүруге болатынын, қайда қалай емделетін білмей қиналады. Балабақшаға бара ала ма, мектепке ше? Міне, біз ата-аналарға осы сұрақтарға жауап табуына көмектесеміз. Осыдан бір жыл бұрын біздің елде аутизммен ауыратын балалардың саны 1500-ді құраған, қазір бұл көрсеткіш 2000-ға жетіпті. Аутист балаларды қолдау үшін аспанға ұшырылған көк түсті әуе шарларының да саны осындай. Ирина Савичанс, Наталья Райм, Дубан Сулейменов, Информбюро, 31-ші арна, Алматыдан.